Қыдырәлі Болмановтың қолындағы микрофон дірілдеп тұрғанда әсер етті. Жүзінен оғаш солықтық өсті. Бұлың соң доғының жанарынан не деген масқара? ютубтан Қыдырәлі Қарақат деп терген бетте осындай искусственный интеллект ма осылай мінекей жариялап салып жатыр екен. Алла сақтасын. Қара қош артқа қарай жіберіп қашан салынғанын көрейік. Жалпы бұл не нәрсе? Мынаны қараңыздар, 22 сағат бұрын салынған дейді. 8.000-нан астам адам қараған. Құдай сақтасын. Я в шоке. Не деген сценарий мынау? Мынандай сорақылыққа кім осылай? Неге жол береміз? Мынаған қандай тоқтау бар? Жалпы мынау не деген масқара? Бұл искусственный интеллект деген осы. Бұлар цветочки. Құдай қарап деген түрін естіп Бұл интеллекттің бәрі сезіп тұрады. Иін жасалынады. Қарақаттың жүрегі дүрсілдеп, кеудесін кернеген ауырлықтан тынысы тарылды. Достар, айта алмай жүрген бір сырым бар еді. Қыдырәлінің дауысы қатайып, бірақ әдеттегідей жылылықсыз, жасандай естілді. Оның жанары бос, мағынасыз қарайды. Ол бірдеңеден шаршағандай, әлде бірдеңеден қорқып тұрғандай әсер қалдырды. Мен Қарақатпен ажырастым. Осы сөздер эфирде жаңғырып, миллиондаған үйлердің тыныштығын бұзды. Қарақаттың жүрегі тоқтап қалғандай, әлем аяқ астынан құлағандай болды. Әлем аяқ астынан құлағандай болды Бір сәтке бәрі тоқтап қалған сияқты. Көз алдында екі ұлының мыналарды көйтіп береміз бе? Әкесін мақтан тұтатын, әкесіне еліктейтін Нұралы. Құрметті қонақтар, бүгін сіздердің көңілдеріңізді көтеру үшін ең әдемі, ең талантты жас бүлдіршін Айзада дарынды шақырдық. Сіздердің табақтарыңыз келгенше Айзада Қыдырәлі қызынан ән қабыл алыңыздар. Қол шапалақ, қол соғамыз. Әйде. Бұнда әнге бұлай білесіздер мені. Бұндай әнді сіздер тек қана бүгін осы сәтте ғана ести аласыздар. Бұл репертуарда Айзададен басқа ешкім білмейді. Келесі ән қаттырақ айтады. Кәнки бастаймыз. Келесі әнді қанмен білем бірдеңе әнді. Айта ғой. Өткені мен білем басқаша әнді күштірек. Біздің тіптіна киім стилімізге де көңіл назар аударып қойсаңыздар. Керемет, әдемі. Біз екеумізден киінеміз, бастаймыз. Туған жерім өзім, тәуелсіз пиерім, бағба атты биліге. Жоқ, балдық шамалы.